Сұмдық жағдай. Ауғанстанның Пактика және Хос провинцияларында жер сілкінісінің салдарынан кемінде 280 адам қаза тауып, 600-ден астам адамы жарақат алды. Билік өкілдерінің мәліметінше, зардап шеккендерді эвакуациялау үшін зілзала болған аймақтарға тікұшақтар мен жедел жәрдем көліктері барды. Америка сейсмологтарының мәліметінше, 6.1 балдық жер сілкінісі таң сәріде 51 шақырым тереңдікте болған. Әлеуметтік желілерде тараған кадрлардан қираған үйлерді, көшелерде шашылып жатқан сынықтар мен үйінділерді, зардап шеккен адамдарды да көруге болады. Жергілікті билік өкілі құрбан болғандардың саны артуы мүмкін екенін мәлімдеді. Жер сілкінісінің ошағы Ауғанстанның оңтүстік шығысындағы Хос қаласынан шамамен 44 шақырым жерде орналасқан. Жер асты дүмпулері елдің шекарасынан 500 шақырымнан астам қашықтықта сезілді. Соның ішінде Пәкістан мен Үндістан мемлекеттерде бар. Америка сейсмологтарының мәліметінше, зілзала Ауғанстан астанасы Кабулда және Пәкістанның астанасы Исламабадта да сезілді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.